Жексенбі күні Нептун спорттық сауықтыру кешенде ауқымды шыралар ұйымдастырылды. Өйткені осы кешеннің ашылғанына биыл 5 жыл толып отыр. Мерейлі күнге арнап орталықтың қызметкерлері аквапарк аумағында түрлі концерттік қойылымдар мен ойындар өткізіп келушілердің көңілін көтерді. Су төбешіктерінен сырғанау, бассейнде шомылу. Міне осы сияқты жанға жайлы істерден басқа, аквапаркқа келген меймандар бүгін көңілдерін басқаша көтере алады. Нақтырақ айтсақ, орталық қызметкерлері бұл жерге демалуға келген жандарды ерекше әсерге бөлеуде. Дәл қазір кешен мамандары қонақтардың алдында флешмоб биін билеуде. Жұмбақтар, викториналар, театрландырылған қойылымдар. Мұнда кез келген қала тұрғындар мен қонақтары жанына жақын ойын сауық түрін таңдай алады. Жалпы кешенде әрдайым адамдардың жақсы демалуына жағдайлар жасалған. Айта кетсек, осы жерге жиылған адамдар түрлі ойындар мен жарыстарға қатысып, өз араларында мықтыны анықтады. Мен Нептунда жаттығамын. Нептунда маған ұнайды. Мен достарыммен келіп, бассейндерде ойнаймын. Көкшетаудан бірінші рет келіп отырмын. Петропавлға нау комплексі Нептун деген өте жақсы, өте ризамыз. Ең басында Нептун спорттық сауықтыру кешенінде тек қана аквапарк қана болса, бүгінде мына нысан фитнес-клуб, бассейн, сауна, түрлі шағын дәмханалар және солярий, массаж сынды кабинеттермен қамтылған. 5 лет назад. 5 жыл бұрын біздің аквапарктың ашылу салтанатына елбасы қатысқан болатын. Бұны мақтаныш тұтамыз. 2012 жылдан бері кешен алға басып, көптеген орталықтар халық игілігіне тапсырылды. Алдағы уақытта да көптеген жоспарымыз бар. Оны уақыты келгенде көрерсіздер. Ал қала тұрғындарына дене бітімін қалыпқа келтіріп, спортпен шұғылданамын дейтіндер үшін Нептун фитнес орталығында барлық жағдай жасалып отыр. Тәулігіне 80-ге жуық адамды қабылдауға қауқарлы. Мына жер заман талабына сай жабдықтармен қамтылған. Бүгіннің өзінде мұнда 60-тан астам жаттығу құрылғылары бар. Сондай-ақ осында йога, стретчинг, пилатес, акваэробика, грэпплинг сынды 25-ке жуық спорт секцияларына баруға болады. Осы жерге күн ара келіп тұрамын. Залдағы құрал саймандар оны айды. Барлығы да ыңғайланып орналастырылған. Өзімнің үйіме де жақын. Самый продвинутый. Нептун фитнес орталығы қаламыздағы ең танымал деп есептеймін. Мұнда өте жайлы және атмосферасы да тамаша. Фитнес орталықта бүгіндері 35-ке тарта маман қызмет етеді. Соның бірі Мария Тимошина. Нәзік жанды фитнес-залда 4 жыл бойына аға жаттықтырушы болып еңбектенеді. Оның осы салада жүргеніне биыл 15 жыл болыпты. Фитнес-залдың ішінде 7 жаттықтырушы бар, әрқайсы өздерінің ауысымдары бойынша жұмысқа шығады. Бізге көбінесе салауатты өмір салтын ұстанып, тәндерін өздерінің қалауынша мінсіз еткісі келетін жандар келеді. Біз болсақ, олардың мақсаттарына жетуіне қол ұшымызды береміз. Айта кеткен жөн, бүгіндері Нептун спорттық сауықтыру кешенінде 80-ге жуық адам еңбек етеді. Тоқжан Ахмағамбетова, Руслан Тілеужанов, муниципалдық телеарна.